Мынау уже потолок, достар. Біздің робот 785 доллар бір айда табыс алып келді. Қарасаңыздар, қазір обзорын жасап беремін. Мына жерде Битмалиев дейтін Асхат ағамыздың роботы қазіргі таңда 785 доллар 1000 доллармен жасады. Асхат ағамыз уже 700 долларын шешіп алыпты. Осы уақытқа дейін роботтың бір айда жасаған табысы осындай, достар. Прям керемет көрсеткіш. Мына жерде қарасаңыздар, роботтың бүкіл ашылған, жабылған позициялар. Мына жерден бастап ашқан ол. Мына осы аралықтың бәрінде 785 доллар тауыпты. Қазіргі таңда енді рекорд қойып жатқан Асхат ағамыз. Одан кейін де бізде артында келе жатқан кісілер бар. 600 доллармен, 500 доллармен, но робот осындай нәтиже әкеліп жатыр. В целом осылай нәтижесін көріп отырсыздар. Ақшасын шешіп алды Асхат ағамыз, оны көмектестік ақшасын шешуге. Қазіргі таңда осындай көрсеткіштер көрсетіп жатыр. Робот әлі бір жыл жұмыс жасайды, бір жыл бойы осындай табыстарды алып келуіне біз сенеміз. Ал сіздер толық ақпарат алу үшін бізде төмендегі сілтемеге өтіп, вебинарға қатысыңыз.